Аймақтың ауыл шаруашылығы саласына тың серпін беру мақсатында облыс әкімінің тапсырмасымен арнайы даму картасы әзірленген болатын. Бүгінде бұл құжаттың жоба жоспары нақтыланып, тиісті жұмыстар басталып та кетті. Басқарма басшысы Берік Нығмашев Асқар Мырзахметовке агроөнеркәсіп кешенін дамыту картасы аясында жасалып жатқан және келешекте атқарылатын шараларды ұсынды. 2019 жылы өңірдегі ауыл шаруашылығы өнімдерінің көлемі 4 есеге ұлғаяды. Бұл жуырда ғана қабылданып, әр тармағы жіті қаралған даму картасында көрсетілген шарттарды жүзеге асыруда қол жеткізуге болатын болжам. Атап айтқанда, біздегі мал және егін шаруашылығы динамикасы бірдей қалыптасады. Салаға салынатын инвестиция көлемі де арта түспек. Берік Нығмашев айналымнан шығып кеткен 224 мың гектар жердің 175 мың гектары мемлекет мен шығыне қайтарылады деп отыр. Алайда бұл тек 2021 жылға қарай толығымен жүзеге асады. Ал биыл 12500 гектарды қайтаруға мүмкіндік бар. Аймақ басшысы бұл тірлікті 4 жылға дейін созбай жеделдету қажеттігін айтты. Бірінші жылдар егерде өсім орташа қарқынмен сақталатын болса, 19 жылдан бастап бізде 4-2% өсім беріп, яғни 18 миллионға жуық жаңағы 18 миллиардқа жуық ауыл шаруашылығы өнімі көбейетін болады, және нақты өсім 104.2, одан кейін 20-шы жылдарға 105.3 және 21-шы жылға 107%. Неліктен ондай болғандықтан, жаңағы егістік алқаптарын әртараптандыру картасының аясында егістік жерлер жылдан жылға көбеюіне байланысты, және екінші жағынан мал шаруашылығының бір жылы тек қана өнімділік бермейді, келесі екінші жылдары көбейетіндіктен сондай нақты есеп жасалған болатын. Мәліметтерге қарағанда, аймақта ауыл шаруашылығы бойынша 108674 гектар жерге сұраныс бар екендігі анықталған. Бірақ бұл көрсеткіш тым аз болуы мүмкін. Сондықтан әлі де болса зерделеу жұмыстарын жүргізу қажет. Агросала мамандары 2021 жылға қарай егістік жерлерді ұлғайту жоспарын 66400 гектарға жеткіземіз деп отыр. Бұған қоса мал шаруашылығын дамыту, кооперативтерді біріктіру, еңбек өнімділігін арттыру бойынша да жұмыстар жалғаса береді. Айта кетсек, қазір өңірде ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу картасы да әзірленді.